Американың Radio Free Asia, яғни Азат Азия радио блогының ағылшын тілді бөлігінде нағыз ата жұрт еріктілеріне қатысты ерекше хабар жарияланды. Бұл хабардың ағылшыншасы Uyghur survivor of Xinjiang campus escaped suspicious fire set at home in Kazakhstan делінеді. Бұл хабарда нағыз ата жұрт еріктілеріне тұтқиылдан келген үш полицейдің оқиғасы және Қытайдың концлагер түрмесінде 9 айдан артық уақыт қамалып, күйеуі Қалмырза Халықұлының нағыз ата жұрт еріктілеріне тоқтаусыз келіп арыз беріп, халықаралық ақпаратқа көтеруінің нәтижесінде түрмеден шыққан. Түрмеде жатқан 3 миллионнан артық ұйғыр халқының небәрі 3 қана тірі куәгерінің үшіншісі Тұрсынай Зияудың қызы туралы ақпарат. Бұл ақпарат Американың Radio Free Asia, біздің қазақ тіліндегі Азаттық радиосы, Қытай тіліндегі Цзио Яжу Дянтай, ағылшынша Radio Free Asia. Бұлардың барлығы Америка конгресіне тіке тәуелді ақпарат блогы. Бүкіл әлемде бұлар бірнеше ондаған тілде ақпарат таратады. Қазақ тілдегісін азаттық дейміз, қырғызша азаттық, өзбекше озотлик деп, осының барлығы сол бір радио жүйесі. Азат Азия және Еркін Еуропа радио блогы деп аталады. Енді осы ақпаратта жарияланған ақпараттардың сенімділігі тікелей батыс саясаткерлерінің назарында болатындығымен өзге ақпарат құралдарынан өзгешеленеді. Бұл ақпарат құралдары Американың батыс әлемінің Қытайға немесе басқа да диктаторлық жүйедегі елдерге қаратқан өзінің позициясын білдіреді деп айтуға болады. Соның бір айқын дәлелі Тұрсынай Зияудын. Тұрсынай Зияудын біздің келініміз, қазақтың келіні, қазақ тіліне судай. Қазақшасы осы сөйлеп тұрған менің ар жақ бер жағымда. Ол кісінің жұбайы, яғни күйеуі Қалмырза Халықұлы 40 жылдан артық уақыт Қытайда үлкен дәрігер болып жұмыс атқарған. Даңқпен пенсияға шыққан. Кәдімгі батыс медицинасы бойынша дәрігер. Қытайдағы Іле Қазақ автономиялы облысында үлкен дәрігер болып қызмет атқарған. Мемлекеттік мекемелердегі мемлекеттік докторханалардың кәдімгі үлкен дәрігері. Осы кісінің жұбайы жаңағы Тұрсынай Зияудың қызы. Ұлты ұйғыр болғанмен қазақ ортасында өскен қазақы қыз. Бұл қыздың маңыздылығы, ол Қытай түрмесінде жатқан 3 миллионнан артық жалпы түркітекті халық, әсіресе соның ішінде ең көп зардап шегуші туысқан түбі бір түркі бізбенен жаңағы тектес ұйғыр халқының өкілі. Ал ол осы ұйғырлардың ішіндегі Қытай фашистік түрмесінен азаттыққа шыққан небәрі үш ұйғырдың біреуі. Бұның біріншісі, білесіздер, әлемдік ақпаратта, батыс ақпаратында бұдан бұрында сол Египеттің азаматтығы болғанда байланысты Египетке барып, сонда үш егіз балан, яғни үшемді дүниеге әкеліп, ол балаларға Египет азаматтығы берілгеннен кейін Қытайға келген кезінде үш баласымен қоса түрмеге қамап, жаңағы үшемнің біреуі шетінеп, бақилық болып кеткеннен кейін Египеттің Қытайдағы елшілігінің араласуымен барып түрмеден шыққан ұйғыр қызы болса, екіншісі Қазақстанда туып өскен, әкелеріне дейін Қазақстанның азаматы жаңағы Гүлбахар Жәлелова. Гүлбахар Жәлелова ешқандай себепсіз, ешқандай сылтаусыз Қытайда түрмеде отырады. Және оның түрмеде отырған уақыты да ұзақ. Жаңылмасам, бір жылдан артық. Енді сол Гүлбахарды алдап Қытайға шақыртып алып, оған түрмеде Қытайдың жеке куәлігін мәжбүрлі түрде қолына тұтқызып, ұстатқызып, оны Қытай азаматы деп қайтадан сол Қытай азаматы статусымен түрмеге қамап, артынан ешқандай себепсіз түсіндірмесіз қайтадан Қазақстан паспортын қолына беріп, оны Алматыға ұшатын ұшаққа салып жіберген Қытай билігі осы күнге дейін ешқандай түсіндірме беріп отырған жоқ. Гүлбахар Жәлелова Қытайда туған ұйғыр емес, ол осы Қазақстанның төл тумасы, Қазақстанда туып өскен, Қазақстанның Алматы облысының Чонжы ауданының тұрғыны. Осыған қарамастан Қытайлар оны түрмеде ұзақ уақыт азаптаған. Осы азаматтардан кейінгі үшіншісі Тұрсынай Зияудың қызы болатын.
осы жуырда алдыңғы аптада Тұрсынай Зиядинның Алматы облысы Шелек ауылындағы қора қопсысына үйіне өрт кетеді. Оның адам жататын үй бөлмесінің сыртынан кәдімгі арқанмен байлап кеткен. Ондағы мақсаты адамдарда сыртқа шыға алмай өліп кетсін деген арам жоспар болса керек. Ал қора қопсы тұтасымен өртенді. Ол туралы видеолар, фотоларды әлеуметтік желіде жариялаған болатынбыз. Ал одан кейін бұл іс полицияға мәлімделді. Үйдің иесі Қалмырза Халықұлы бұл туралы полицияға дер кезінде мәлімдеді. Ал Тұрсынай Зиядинқызының сұхбаты Американың Еркін Азия радиосының ағылшын тілді бөлігінде жарияланды. Сонымен қатар нағыз ата жұрт еріктілеріне түткелден келген үш тексеруші, олардың тұтас нағыз ата жұрт еріктілерінің бүкіл баннерлерін, қабырғаларын суретке алып, орындықтар мен үстелдерді тізімдеп кеткендігі туралы ақпарат та Америка радиосында жарияланды. Сіздерге айтарымыз, бұлардың барлығы, әсіресе Тұрсынай Зиядинның қора қопсысын, мал қорасын өртеп кеткен бұл қастандық тікеден тіке қытайшылдардан келді деп ойлауға болады. Осы аз күннің алдында ғана Тұрсынай Зиядинның күйеуі Қалмырза Халықұлы әлдебір қытайшыл біреуменен сөзге келісіп қалғандығын айтқан болатын. Мүмкін бұл кездей соқтық, әлде шынында қытайшылдар Қытайдың қылмысын әлемге әшкерелеп жатқан нағыз ата жұрт еріктілеріне және оған келіп сұхбат беріп бүкіл әлемге Қытайдың қылмысын әшкерелеген осындай түрменің тірі куәгерлеріне қысым жасауды бастаған болуы мүмкін. Сондықтан біз бұл ақпаратты Америка радиосынан цитатала отырып жариялаудағы мақсатымыз алдымен бұл ақпараттардың маңыздылығын халыққа түсіндіру. Екіншісі, Қытайдың концлагер түрмесінен шыққандарға Қытай билігі ештеңе де істей алмайды. Себебі біз тәуелсіз Қазақстандамыз. Қытай билігі тәуелсіз Қазақстанға дым да істей алмайды. Біздің өзіміздің отанымыз бар. Біз Қазақстандағы демократиялық ақпараттық еркіндік аясында жұмыс істеп отырмыз. Егер біз Қытайда болғанда ләммим деп аузымызды да ашуға үлгірместен осы кезде түрменің түбінде шірейтін едік. Бұндай ақпараттарды әлемге жеткізбек түгілі көршіміздің құлағына сыбырлап айтуға да шамамыз жетпейтін еді. Құдайдың құдіретімен Қазақстандағы қалыптасқан демократиялық мүмкіндіктен пайдалана отырып, әрине бұл шексіз демократия ретінде қаралмаса да, әрине бұл шексіз мүмкіндік ретінде қаралмаса да, біз бұл демократияны Қытайдағы қазіргі цензурамен салыстыра отырып, шексіз демократия және шексіз еркіндік деп айтуға мәжбүрміз. Осы еркіндіктен ең максимал шекте пайдалана отырып, Қытайдың қылмысын әлемге әшкерелей түсетін азаматтарға айтатынымыз, артымызда қара орман қазағымыз, халқымыз бар. Біз тәуелсіз Қазақстанда өмір сүріп жатырмыз. Қытай біз үшін ешкімде емес. Ендеше Қытайдың қылмысын ашу, әлем ақпаратымен етене жұмыс істеу алдағы күнде жалғаса түседі. Тұрсынай Зиядин тек қана ұйғыр халқының батыр қызы емес, ол қазақтың келіні және ол өзінің Қытайдың қылмысын әлемге ашқан батырлығымен адамзат тарихында алтын әріптермен жазылып қалады. Өзінің Құдай қосқан қозағын құтқару жолында ерен еңбек еткен, тынбастан тоқталмастан арызданған Қалмырза Халықұлы ағамызға да біз шексіз ризашылығымызды білдіреміз. Адамзаттың фашизмге қарсы күресінде, әсіресе адамзат тарихындағы қара түнек заманның бір белгісі болып қалған Қытай фашизміне қарсы күресте осы Қалмырза Халықұлы ағамыз бен Тұрсынай Зиядинқызы жеңгеміз алтын әріптермен мәңгі жарқырап тұрады деп нық сеніммен айта аламыз. Ал бұғанға дейін Қытайдың фашистік лагерінен түрмесінен босап шыққан басқа да бауыр қарындастар, сіздер нағыз ата жұрт еріктілеріне келіп арызданыңыздар. Нағыз ата жұрт еріктілерінің телефондары бұдан бұрында сан мәрте жарияланған болатын. Ендеше визитке бар ма? Бұдан кейін де келіп жариялаңыздар. Нағыз ата жұрт еріктілерінің Алматыдағы офисі, Алматы қаласы, Мақатаев көшесі 45, Зенков көшесімен қиылысы. Ешкімнен ешқашан қорықпаңыздар. Қытайды Құдай Тағаланың өзі орнына қойып жатыр. Ендеше сіздер алдағы уақытта Қытайдың қылмысын ашып, адамзаттың тарихында мәңгі алтын әріппен жазылып қалуларыңызға болады. Сіздерге телефон нөмірлерді жариялаймыз. Бекзат Мақсұтқан 8 707 604 73 96,
Әбілқайыр 8-775-666-11-23, Дәулетжан 8-701-178-68-68, Тілек 8-702-639-88-82, Гүлжан 8-707-280-58-78, Сейт 8-747-141-23-26, Қалман 8-707-853-12-41, Меллатқан 8-702-772-49-93, Нұрғали 8-771-416-41-50, Қалмұрат 8-707-942-62-31, Қапар 8-701-382-01-90, Ермек 8-778-738-63-55, Оралбек 8-702-564-62-22, Ғалым 8-771-455-90-90, Самат 8-708-491-77-43, Серікжан 8-775-084-55-33.